сүргіндерден еске алу күні. Репрессияны білесің, оны Сталинді. Сол туралы жалпы не білесің, кімдер де білесің репрессияға ұшыраған өз ойыңызды қысқаша. Сол кезде репрессияға қазақ интеллигенциясының адамдары көп ұшырады. Көптеген ақын жазушылар, саяси қызметкерлер. Ақын жазушылар дегенде Сәкен Сейфуллиннен басталып, Бейімбет Майлин, Мағжан Жұмабаев, көптеген ғалымдарымыз бар. Енді Ілияс Жансүгіровті айтуға болады. А оларға қандай айып, не деп айып тағылды деп ойлайсыз? Халық жауы. Дұрыс, халық жауы. А олар неге осы біздің халық жауын көзін құртуға тырысты деп ойлайсыз? Сол кездегі саясат солай болды. Сол саясат жүргізген кімдер сол кезде билік басында Қазақстанда, жалпы СРО-да билік басында сондай саясатты қолдан жасаған кімдер деп ойлайсыз? Билік басында тұрған сол кезде. Сол кезде Голощекиннің кезі аштықтың... Қазақстанда Голощекин, а СРО-да? Сталин. Сталин. Рахмет. 31 мамыр сон ашаршылыққа ұшырағандарды еске алу күні. Соған байланысты біз сауалнама жүргізіп жүрміз. Сол туралы не білесің, не айтасың? В репрессиях вообще во время Советского Союза, я крайне негативно отношусь к репрессиям, особенно к большому террору 37-38-39 годов. Я считаю, это преступление, которое должно сейчас обсуждаться, и должны люди знать, что действительно было в то время, должны раскрываться различные документы, должны придаваться огласке все эти вещи, чтобы люди помнили, знали, что было в то время. И это очень важно, на мой взгляд. А из интеллигентов кто знает? Из интеллигенции? Ну, много. Конечно, это большая беда вообще для Казахстана, то, что наша интеллигенция, там, Байтурсынов, Сейфуллин, Жумабаев и многие-многие другие были репрессированы в это время. Значит, и это огромная потеря. То есть, на мой взгляд, в то время только они начинали строить настоящий Казахстан, начинали вообще могли стать теми людьми, которые действительно сделали Казахстан будущим большой страной, но, к сожалению, их нет с нами уже. Ассаламу алейкум. Бір жауап бере аласыз ба? Сауал нама жүргізіп. Саяси қуғын-сүргіндерді еске алу күні, репрессияға ұшырағандар туралы. Сол туралы кішкене білесіз ба, не білесіз? Ашаршылық туралы жалпы? Жоқ, білемін. Мен қазір ашқыш шаруамен жүрмін. Основном қазақтың немін деген жігіттері қазір не болды ғой енді? Бас көтеру жігіттері қуғын сүргінге ұшырап атуға кетті ғой. Ату жазасын ұшырады, не жазды. Оның ішінде атамыз да кетті мысалы. Ал 39 атылып кетті. Осы саясатты ұйымдастырған кім, басы қасында кім болды? Енді ол тұрғыда енді арандатушылық ұлтшылдық қой ол кезде. Ұлтшылдық қой ол. Сол кездің өзі ұлтшылдық. Қазақ зиялыларынан, сол қуғын сүргінге ұшырағандардан кімдерді білесіз? Ол Байтұрсынов бар, Сәкен Сейфуллин бар, Ілияс Жансүгіров бар, ол неден бәрі кетті ғой. Соның құрбаны болып кетті. Можете ответить на один вопрос, пожалуйста, на минуту? А что вы знаете о репрессии? Коротко, я не смогу. Голод, да? Ага. Вот сол туралы, что знаете? Коротко, я... Ничего не знаю. Ой, нет, мама, просто... Только что... Жаңаға патшалық болды, қуғын сүргін. Енді халық, қазақ халқын қыспақ қалып, кішкене ұлттық негімізге жаңаға зияндық істеу арқылы халқын санын азайту керек болды деген сияқты. Сондай мәселелер көп қой, атап айтса мысалы енді. Мен сонымен көп елдер мысалы жан жаққа жаңағы өзінің бала шағасын анамнаусын аман алып қалу үшін бүкіл дүние жүзіне тарады, қашты, біреуі Қытайға, Моңғолия деген сияқты жаңағы жаңағы. Сөйтіп қуғын сүргін көп жаңағы қазақ елінің азаматтары белсенділігі неғұрлым туыстайтын азаматтарына кедергі жасады мысалы. Репрессияның құрбандары болған Бейімбет Майлин, Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейхан, олар. Мен бұл сұраққа көп ойланбаппын негізінде. Мен ештеңе ол туралы білмейді екен. Жалпы тарихыңызда сондай оқиға барын білесіз ба? Барын білемін, бірақ именно не болды, қалай болды, кім таныстарымда жоқ ондай.
мындай онша енді қуғын сүргінге ұшырауды барлығы біледі е тарихымыз онда әсіресе көп зардап шеккен біздің зиялы қауым қазақтың бетке ұстар ғалымдары оқытушылар солардан кімдерді білесіз бір екі адамды білесіз бе мысалға оларға не деп айып тағылды Шухан Уалиханов, Сәкен Сейфуллин, солар не болған кезі сол жатады ма? Сәкен Сейфуллин жатады. Жатады. Ол туралы әрине мектепте оқыдық. Одан енді мағлұматым бар, бірақ анық солай болды, былай болды, ештеңесін білмейді екен. Енді бұндай зұлматты құдайдың басына салмасын. Уақытында болды. Бірақ енді біз кеш не қалдық та оны енді кеш біліп қалдық. Уақытында ол советтің кезінде ол айтылған жоқ, кеше егеменді ел болғасын. Сол біліп жатырмыз, естіп жатырмыз. Біз мына Қызылорда облысы Жаңақорған ауданынан келгенбіз. Бізде сол кісілерге арнап ескерткіш орнатылған 150-дей кісінің тізімі тұр. Қазір биыл орнатты. Енді бұндай зұлмат болмасын дейміз. Бақытты өмір сүрейік. Мына Астанада көріп отырсыздар. Үлкен бір шаһар, қала. Енді бұның бәрі елбасының арқасында ғой.